біз сен алдында яттымыз. Менің қызым не істегенін білгенде қатты ұялдым. Сізге кешірім сұраудың қажеті жоқ. Сіздің бұл жерде қатысыңыз жоқ қой. Мен енді анасымын ғой. Әр ата-ана өз баласына жауапты. Демек, менің берген тәрбиемнің нашарлығынан осылай істеп тұр. Айранда үйіп отырған отбасының шырқын бұзып. Жоқ, бәрі дұрыс. Сізге кешірім сұраудың қажеті жоқ. Біз Аида екеуміз өзіміз сөйлесеміз. Періште алтынды көрсе, жолдан таяды дейді. Міне, бұл да ақшаға құнығып, жолынан тайып отыр. Оның бәріне мен кінәлім. Жарайды, болды, қойыңыз. Неге үндемейсің? Айтсайшы бірдеңке деп. Таңсу, сіз мені кешіріңіз. Негізінде бәріне кінәлі өзім. Бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Жай ғана Қадыр мырзадан ақшағым келді. Сондықтан осылай жасадым. Бірақ екеуміздің арамызда ештеңе болған жоқ. Қалай сонда? Жоқ, сіз... Мен айтуға аузым бармай тұр. Не үшін? А? Біз саған не істедік? Айтшы соны. Қызым, ашулансаң да, мен саған үшін әрсе айта алмайын. Ол өз еркін. Бірақ ашуыңды бер бізге. Бір жолға кешір бізді. Бұл үшін емес, анау кішкентай өсіп келе жатқан қыз үшін. Кешір бізді. Таңсу, кешіріңіз. Ол кісі бізге үнемі көмектесіп тұратын. Бірақ мен одан да көп ақша алғым келді. Бермеген соң, Қадыр мырзаны қорқытуға тура келді. Мен осы жағдайды есте салып бірден өзім келдім. Өзім араласпасам болмайтын болып тұр. Сенде мен сияқты анам бар ғой, алтыным. Ашуыңды бір ретке бізге бер. Кешір, кешір бізді. Жоқ, сіздің бұл жерде еш қатысыңыз жоқ, сіз. Сіз араласпай қойыңыз, біз. Аида бәріне жауапты. Сіз ойымдамаңыз. Мен әрине ешқайда да ешкімге де шағым айтпаймын. Ойымдамаңыз. Рахмет саған, қызым. Көп рахмет. Сендердің Қадыр екеуін татуласатындарына сенемін. Онда біз кетейік. Сау бол. Кешіріңіз. Бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Рахмет. Сау бол, қызым. Тойжан, жүр тамақ дайын. Ішпейм. Неге ішпейсің? Аш емеспін. Еркеліңді қой. Кейін менен тамақ сұраушы болма. Сұрамаймын. Тойжан, жүрші менімен бірге ішші, мен қорқам ғой жалғыз өзім. Атамыз тамақ ішпін. Ол қашан келеді атам? Атамыз маған да аспатпайды, бірақ ішу керек. Мен саған айттым ғой, ата бір-екі күнде келеді деп. Ол кісі ерте келіп алса, тағы да ауырады. Сондықтан күту керек, жарай ма? Жарайды. Кіммен сөйлесіп тұрсың? Абзал ғой. Абзал, жақсы, Абзал, жақсы. Солай ма? Ол саған несімен ұнайды? Ол сондай сымбатты. Абзалға мен күйге шығам. Сен шықпасаң, мен шығам. Болды, жүр Тойжан. Тамақ суып қалады. Кеттік. Жерейді.
Алло. Ғайша, сәлем. Даусыңа не болған? Жаңа Аида шешесімен келіп кетті. Кім? Қадырдың. Ой, ятсыз. Ақыр барған екен ғой. Қадыр айтқан. Тоқтай тұршы. Олар немене отбасымен ұяттан безген. Ғайша, тыңдашы сен, тоқташы. Ятсыздар. Ят жоқ оларда. Ау. Олар менен кешірім сұрап кетті. Аида айтқанның бәрі өтірік деп кетті. Сонда қалай? Соны өзім де түсінбей отырмын. Не деді? Қадырды қорқыту үшін жасағам дейді. Арамызда еш нәрсе жоқ дейді. Сен не дедің? Мен не деймін, ештеңе деген жоқпын. Шашын жұлмайсың ба, сай қалдың? Қалай шешесі бар ғой қасында. Ой, қайдағын айтпашы, ұят емес пе? Ұят? Сен емес, олар ұялу керек қой. Шешесі қай бетімен келіпті оның? Сол кісі сияқты ертіп әкелген. Қоя тұрш, мен қазір келем. Жоқ, Ғайша, кеш болып кетті. Жарайды, таңертең ерте барамын онда. Иә, ертең кел. Әлі сене алмай отырмын. Масқара. Мен де таң қалып отырмын. Мен қалай ойлайсыз? Ол сенді ме? Әрине, сенбегенде қайда барады? Көрініп тұр ғой, ауылдың аңқау қыз екен. Қадыр қай жеріне қызықты екен? Сұлу әйел ғой. Сұлу болса сұлу шығар. Бірақ неге соншама ақымақ болады? Қай жер ақымақ екен? Енді күйеуін сау мыңша жылы алдап жүрген білмеді ма? Не деген бейқамдық? Мама, Қадыр да маған ажырасамын деп келген еді. Мен оған сендім ғой. Өткені сен ақымақсың. Айтпақшы, ану Тансудың қасында жүрген еркек, ол кім? Соны білу керек. Оған не болыпты? Сен олардың бір-біріне қараған көзқарасын байқадың ба? Мам, екеуі екі жақта тұрды ғой. Сен қалай сіз көлікте отырып алып, соны бәрін байқайсыз? Қызым, маған сенсең, ол Тансуға бекерден бекер келіп жүрген жоқ. Білмеймін. Өмір ай, сан қилы жолын ай жол.